Ассаламу алейкум, қадірменді телекөрермендер, бүгінгі бағдарламамызда біз үйдің ішіне және сыртына есік таңдауды көрсетеміз. Қандай есік таңдаған дұрыс, есіктің сапасы қандай болғаны жақсы, қайсы есіктер үйдің ішіне үйлесімді болады. Міне осының барлығын осы бағдарламамызда түсіндіреміз. Олай болса бізбен бірге болыңыздар. Үйіңіздің қауіпсіздігі мен сәнді қызметін атқаратын есіктерді таңдауда аса мұқияттылық керек. Қаражат жұмсап алғаннан кейін оның сапалы болуына да мән берген жөн дейді. Үйіне есік таңдауға келген Баубек есімді азамат. Қадірменді телекөрермендер, міне дәл сол есіктерді таңдауға келген Баубек деген бауырымыз менің қасымда тұр. Олай болса, Баубекке қандай есіктер ұнайды екен және қайсын таңдауға болатын маманмен бірге кеңесейік. Өзіңіз үйіңіз салып болдыңыз, енді есік таңдауға келдіңіз, иә? Иә. Неге бұл жерге келдіңіз? Бөлме аралық есіктерін көрейін деп келдім. Сізге жақсы есік таңдау керек қой? Иә. Ол үшін сізге? Ол үшін маған көмектеріңіз қажет болады. Өзіңізбен бірге жүріп, сапалы жақсы есікті таңдауға көмектесеміз. Әрине, арнайы осы есіктің қыр-сырын жақсы білетін маманмен бірге. Жүріңіз онда. Есік таңдауға келбек, бауырымыз үйіне жақсы есік таңдамақшы, бізге көмек берсеңіз. Жақсы, келіңіздер, сіздерге түсіндірейін есік туралы. Есіктеріңіз ең бастысы бауырымызға сапалы есік керек. Сосын бағасы қол жетімді болу керек. Сосын оның сәні, жаңа дизайны дейміз ғой, өзінің қалағандай болса, тамаша болар еді. Енді есіктеріңіздің бастысы қай елдерде жасалған, соған бір тоқталып өтсаңыз. Бізде Ресей есіктері бар. Беларусияның Ресей есіктері бар, мешкун есіктері. Есіктердің бәрі ағаш, іші сасна, сырты шпон дубтан жасалған. Байеттер дубтан жасалған. Есік таңдауда бауырымыздың айтуы бойынша, таңдай салам деп ойлаған ғой басында, бірақ олай болмай шыққан. Есік таңдауда да білікті маманның көмегіне жүгіну керек екен. Баубек, өзіңе қанша есік керек, қандай болғанын қалайсың, енді маманнан сұрай берсең. Маған 5 есік керек, жатын бөлме, балалар бөлмесіне, ас үйге, және де дәретхана мен жуыну бөлмелеріне. Енді бірінші ас бөлмеден бастасақ, ас бөлмеге қандай есік қою керек, сапасын, бағасын айтып берсеңіз. Ас бөлмеге обычный онегин қояды есіктерді. Классический есік қоямын десеңіз, орех цветтен бар, ақ цветтен бар. Бұл виниловый покрытие, влагоустойчивый, жууға да болады. Цвет, ақ цвет болғаннан кейін марки болады. А покрытие винил болғаннан кейін влагоустойчивый болады. Суға төзімді. Иә. Натуральный шпон есіктер, ағаш есіктер бар. Қайсы есіктер бар? Мынада уже натуральный шпонлар. Беларусия производства. Таза ағаш, ә? Таза ағаш, іші сасына, сырты дуб. Бұның енді әйнегімен алу керек пе? Ас бөлмеге? Ас бөлмеге соның әйнегімен де бар. Екі түстен де бар. Слоновый кость и коньяк. Наветте әйнегімен тұр, наветте глухой тұр. Спальнеге, детскеге қоюға болады. Ас бөлмеге неліктен осы әйнек есікті таңдайды? Әйнек жарық түсіреді. Жарық болу үшін? Жарық болу үшін, обычно. Екінші өзінің бір дизайнды шешім. Әсемдікке. Әсем болу үшін, де. Мынау бірден әйнегі бар, ас бөлме. Обычно солай. Залға, неге ас бөлмеге әйнегі. Наветте Ресей есіктер бар, Владимирский есіктер. Сапасы жақсы. Сырты тоже дуб, дубтан жасалған, іші сасына. Екі түстен бар. Темный деньги цвет там бар, зеленый дуб там бар. Бар уже кішкене модерні ескі жатады. Мына есіктеріңіз ойы мен өрнектері ұнап тұр маған. Бұл есіктің жасалған материалдары қандай? Ертең сынып қалып, әйнегі қабаттарға бетте сынып қалып не алмаймын? Иә, бұны шынымен де әйнегі сынып қалса ауыстыруға бола ма бұны? Оны ауыстыруға болады. Үстінен киіледі әйнектер. Іші сасына болғанмен сырты дубтан жасалған. Кішкене ойы бар, әдемі есіктер. Жаңадан келген есіктер, Владимирский есіктер. Екі түстен бар. Бұл арнайы тапсырылыспен шығарылған есіктер ғой, қазақша өрнектері бар екен. Қазақстанға арнайы шығарған есіктер. Төрт размерден болады оларда. 60, 70, 80, 90 и екі түстен болады. Енді Баубек,
бірнеше есікті көрдік ас бөлмеге, түсіндірді маған. Енді өзіңе қайсысы ұнап тұр? Қайсы есікті алам деп шешім қабылдап отырсың? Маған бағасы мен сапасы тиімді болып тұрған. Мына есік ұнады, оюы да, өзінің жасалуы да жақсы екен. Ой өрнектерді қазаққа тән жасалған. Қай түсін аласыз сен? Қоңыр алатын болдыңыз ба мына? Мына қоңыр түсін алатын болдым. Жақсы, онда басқа есіктеріңізді осыған үйлестіріп таңдау керек шығар енді. Соны таңдайық. Енді сіз бізге басқа бөлмелеріне есік барлығы бірдей болу керек па? Соны бір түсіндіріп айтып, таңдап жіберсеңіз. Барлығы бірдей болу керек бір квартирада. Бірақтан жаңағы ас бөлмеге, залға әйнегімен қойсаңыз дұрыс болады. Қалған спальне, санузелге глухой қойған дұрыс. А дизайн бір болу керек. Барлығы бірдей. Үйлесім толып керек. Енді қайсысын ұсынасыз? Мынан әйнексіз түрі қайсысы? Соның артында бұның қоңыры бар, иә? Қоңыры бар, иә. Жатын бөлмеге бітеу есіктер қойған дұрыс, иә? Иә. Талай жылдан бері есік сатумен айналысып келе жатқан Қайрат мырза Баубек екеумізге есіктердің артықшылықтарын түсіндіріп берді. Баубек те өзі қалаған есікті тапты. Барлық есіктер ұнады, бірақ өзім таңдаған мына есік болды. Түсі қоңыр, оюы, өрнегі бар екен және әйнегі де әдемі екен. Осы есікті қоямын деп ойлап тұрмын, өйткені маманның түсіндіруі бойынша бағасы мен сапасына ең тиімді осы болып тұр маған. Баубекке есігін таңдап бердік. Енді сіздерге есіктің түрлерін бір таныстырып өтейік. Басқа есіктеріңізді таныстырып өтсеңіз, бағасын айтсаңыз, тиімділігін айтсаңыз, жақсы жағын айтсаңыз, жақсы бір қасиеттерін айтсаңыз, көрермендерімізге бір таныстырайық. Есіктің бағасы 10 мыңнан басталады. Комплектпен жүреді. Коробкасы, обналичкасы. Эконом класс деп айтады. Және тоже екі түстен бар. Миллионы дуб, венге. Әйнегімен мысалы 17 мың, әйнексіз 16 мың, 10 мыңнан. Неден жасалған бұл? Он эконом класс дейді. Он каркасқаны ағаш жүрет. Иә. Ортасы сопы наполнитель жәнегі. Тоз. Одан кейін басталады. Экопластиковый шпондар кетеді. Класстан кішкене төмен жоғарылау жүрет. Иә. Әйнекпен жүрет дизайн жәнегі. Иә, бұл барлық әйнек екен. Иә, екі шеті ғана ағаш ұстап тұрған сияқты. Иә. Уже ағаш есіктер ресейдің есігі. Сапасы жақсы, натуральный шпон. Уже 26 мыңнан жоғары басталады. Табиғи ағаш бұл, иә? Табиғи ағаш. Барлығы ағаш. Ортасында әйнегі бар. Иә, ортасында әйнегі бар. Сосын бізде Беларусияның есіктері бар. Массив дейтін. Таза ағаш, түгіл ағаш есіктер. Іші онда үлгісі бар екен, иә? Иә. Бәрі ағаш, иә? Түгіл ағаш, иә. Сыртына жапсырылған ештеңе жоқ. Шпонсыз массив альха. Бұларында дизайн, әртүрлі дизайндар бар. Классический дизайндар бар, хай-тек дизайндар бар. Кішкене багеттермен ою бар, өрнектермен бар. Қаражатыңыз жетіп жатса, ағаш есіктерді таңдаған жақсы әрине. Дегенмен, ондай есіктерді алуға көп адамның қалтасы көтере бермейді. Осындайда мынаны білу артықтық етпейді. Енді есік таңдайтын болсаңыздар, классический есік қойған дұрыс. Ол уже 2 жыл қасырдан келе жатыр, ол есік классический есіктер сәннен кетпейді. 300 жыл тұрса да модынан қалмайды. Үйдің ішкі есіктің таңдаған кезі, үйдің егер бөлмелер қараңғы болса, ақ түстен есік қойған дұрыс. Кішкене ашады. Егер бөлмелеріңіз үлкен, жарық болса, темный есік қойсаңыз да дұрыс. Бүгінгі бағдарламамызда есік туралы біраз ақпарат беруге тырыстық. Кәделеріңізге жарап қалар деген үміттеміз. Бүгінге осы.